Шолаған қаты өзеннің жағасы әлде абыр-сабыр. Оқиға орнына жеткен мамандар мұзғайналған өзенде қатып қалған балықтарды құтқарып әлек. Ауыл әкімінің айтуынша сол күні жөнде жұмыстар жүргізілгендіктен бөгет жасап суды ағызып жібереді. Бірақ жергілікті шенеунік мұнша балық бар екен білмедік дейді ақталып. Балық бар екен білген жоқпыз. Алайда кеште білдік балық қалған. Сол себепті ПМК 17 жауапкершіліктері серіктестігінің қызметкерлерімен шабақ балықтарды құтқару бойынша жұмыстанды. Кеш түсуіне байланысты келесі күнге қалдырды. Алайда таңның атуын күтіп жүргенде күн күрт суытып, шалшық суда қайраңдаған шабақтар сеспей қатады. Әзірге есеп бойынша 1 миллионға жуық балық қырылған. Тіпті төтенше іске полицейлер араласып, жіті тексеруге кірісіпті. Оқиға орнына қарау кезінде балықтар мұздың астында қатып өлген. Содан биологиялық сараптама тағайындау үшін балықтың үлгілерін алып отыр қазір. 5 жерден үшені алдық. Химиялық сараптама тағайындау үшін енді мұздың суы жоқ, сондықтан мұздың үлгісін алып отырық. Химиялық сараптама тағайындау. Енді осы сараптаманы қорытындысынса енді тиісті шешім қабылдаймыз. Ал ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілдері ірі көлемде балық қырылуын орны толмас апат деп бағалайды. Тіпті күн суықта су қоймаларында жөндеу жүргізуге болмайды дейді министрліктегілер. Қыстың күні мұндай өзен суларда жөндеу жүргізу де өте қауіпті. Біріншіден ауа райы күрт өзгеруі мүмкін. Яғни бұл жергілікті мемлекеттік орган тарапынан жіберілген селқостық жағдайдың бірі. Дүйім жұртты дүрліктірген оқиғаны бақылау алған мамандар өз ісіне салғырт қарағандардың жауаптан сытылып кетпейтінін айтады. Сондай ақ шығын көлемі есептеліп жатыр. Ал құзырлы орган өкілдер шулы жағдайдан соң барлық аймақтағы су қоймаларды қатаң қадағалауға алынады дейді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.